Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі студияда Жадыра Жандарбек қызы. Енді ет өнімдерін сату нысандары қатаң тексеріледі. Бүгін ветеринарлық бақылау комитетінің қызметкерлері жергілікті саудагерлермен арнайы кездесіп, қойылған талаптарды түсіндірді. Сала мамандарының айтуынша, ет сатушылар көбіне көп санитарлық нормаларды сақтамайтын көрінеді. Әсіресе сауда нүктелерде қажетті тоңазытқыштар болмайды екен. Былтыр осындай талапты сақтамаған 10 саудагерге шара қолданылған. Әрбір базарларда кейбір санитарлық нормаларға келмейтін жағдайлар кездесет. Ондай жағдайларда біздер деген жаңағы акт жазып, протокол толтырып, ондай жаңағы тәртіпсіздік, я болмаса санитарлық нормаға келмейтін жағдайлар болса, ол жаңағы толтырылған қағаздарды біз қалалық аумақтық инспекцияға жіберіп, жаңағы шара қолданылады. Орал қаласындағы Жұлдыз шағын ауданындағы 17 көшеге атау беру мәселесіне қатысты қоғамдық тыңдау өтті. Жиналысқа Жұлдыз шағын ауданының тұрғындары, Орал қалалық мәслихатының депутаттары қатысты. Көшеге атау беру мәселесі ашықтықты қажет ететін дүние. Сондықтан да халықтың пікірі бірінші орында ескерілетеді депутаттар. Жұлдыз аудандағы 17 көше қазір атаусыз. Тұрғындар жай номерлер арқылы қажет жерлерін анықтайды. Атап айтсақ, бірінші көше, екінші көше осылай кете береді. Енді осы олқылықтың орнын толтыру үшін көшелерге атау беру қажет. Бұл көпшіліктің пікірін жаңағы қарай отырып, бір объекті атау беру сол жаңағы көптің ісінен бітетін нәрсе. Сондықтан нау сіздердің осы көшелерге ұсыныстарыңызды, бүгінгі пікірлеріңізді осы қоғамдық тыңдауда жаңағы бірлесіп, ақылдасып осы жаңағы отырыстың нәтижесі бойынша тағы да шешімдер қабылданады деген біз ойдамыз. Қоғамдық тыңдауға қатысқан тұрғындар көшеге атау беру мәселесіне қатысты өз пікірлерін білдірді. Олардың көпшілігі көшелерге Батыс Қазақстанның жер-су атауларын беру керектігін айтып, әсіресе жастарға рух беретін атауларды ұсынды. Әнші, биші, жер-су атаулар деп тұрсыз. Енді кешегі тарихи тұлғалардың несін шектеп қойды деп отырсыз. Бірақ қазіргі таңда халыққа рухты көтеретін сондай бір атаулар керек. Қала тұрғындары егер көше атаулары өзгерсе, үйдің төлқұжатын ауыстыруға жетпе деген сұрақты қойды. Қазір бәрі электронды түрде жасалатын болғандықтан көшеге атау беру мәселесі үйдің құжатын ауыстыруды қажет етпейді дейді мамандар. Көше атауын бергенде жаңағы бұл мысалы базада Жұлдыз ықшам ауданындағы бірінші көше деп тұрған базада тұрса, бұл көше аномастикалық комиссиядан өтіп нақты өзінің заңды атауын бергеннен кейін бұл автоматты түрде сіздердің құжаттарыңыз болған ауыспайды, ештеңе жасамайсыздар. Бұл қазір цифрлық Қазақстан деген мемлекеттік бағдарлама жүріп жатыр Қазақстанда. Бұл қазір цифровизация автоматты түрде бәріңізге шығарып береді. Жұлдыз шағын ауданына атау беру мәселесінде осы елдің дамуына үлес қосқан тұлғалардың атауы жер-су атаулары берілетін болады. Бұлардың бәрі тарихты ұлықтап, жас ұрпақты өнегелеске тәрбиелеуі қажет. Бұрынғыдай 17-ші көше, 15-ші көше деп жүргеннен гөрі жаңағы Әзербайжан Мәмбетов көшесі десеңіз, ол Әзербайжан Мәмбетовті мен жеке өзім тірі басым көзіммен көрген адаммын. Сондықтан мен ол адамның қандай адам екенін білемін мысалы. Сіз оны мысалы зерттеп қарасаңыз оқып, Әзербайжан Мәмбетовтің кім екенін түсінесіз. Жаңа Абдулла Жұмағалиевтің кім екенін соғыста ерлікпен қаза тапқан өзіміздің қазақ батыр екенін білесіз. Ертең сол балаларымызға, ұрпағымызға үйретуге керек нәрсе деп ойлаймын. Ешқандай оның жаңағы сөкеттігі жоқ. Тұрғындардың назарына ұсынылған көше атаулары республикалық аномастикалық комиссияның қарауына жіберілетін болады. Жақында мектеп директорларын тағайындау талаптары өзгертілуі мүмкін. Қалалық білім бөлімі басшысының айтуынша, енді мектеп директорлары болуға үміткерлер оқу ордасын дамушы жоспарымен тұжырымдамасын дайындау керек болады. Осылайша әр мектептің шағын мемлекет секілді өз жоспарымен бекітілген жұмыстары болмақ. Ал үміткерлердің ұсынған жобасы дәстүрлі конкурстық негіздегі байқауға қосымша ретінде беріледі. Мақсатқа жетудің бір жолы бұл басқару жүйесін көтеру. Тиімді менеджмент дейміз. Бұл тек қана мұғалімнің шеберлігі, кәсіби деңгейі емес, сонымен қоса мектеп әкімшілігінің осы білім туралы заңының талаптарын дұрыс орындау бағытына қалыптастырушы бірден бір әкімшілік, яғни мектеп басшысы жақсы білікті менеджер болу керек. Соған байланысты қазіргі жағдайда мектеп басшысын тағайындауда да болашақта қолға алынады. Ол мысалы қамқоршылық кеңесінде болашақ кандидат өзінің мектептің стратегиялық жоспарын айтып шығу керек.
Урал қаласында қыстың көзі қырауда суға шомылып, денсаулықтар нығайтушылар мұз ойыққа шомылу маусымын ашық деп жариялады. Дәстүр бойынша суық суда жүзуге құмартқандарының жаттығуы қалалық мәдениет және демалыс саябағында өтуде. Сүңгуірлердің ең ересегі бойыл 82 жасқа толғалы отырған ақсақал. Арна тілшілері қысқа шомылуының денсаулыққа қандай пайдасы барын білмек болды. Ендеше бірге көрелік. Орал қаласында қысқы маусымда шомылуда әдетке айналдырған жандардың клубы 45 жылдығын атап өткен болатын. Осы уақыт көлемінде үзілмей келе жатқан дәстүрді жалғастырушылар қалалық мәдениет және демалыс саябағында мұз ойықта шомылып шынығып келеді. Бұның өзі бір жаттығу. Бұлшықеттерін қыздыру үшін олар алдымен алаңда жүгіріп, артынан шағын спорт залда дене жаттығуларын орындайды. Осылайша ағзаны мұзды судағы сынаққа дайындайды екен. Бірінші мен бабам хоккей басталды, содан кейін 2 жылдан кейін мен бастадым, уже бірге 4 жыл түсіпатырмын. Осы суға бәрі жақсы. 4 жыл болғанына уже ауырмаймын ешқашанда. Ондай ауыру білмеймін. Күн сайын емес, жұмасына үш рет түсеміз. Өте бәрі жақсы, керемет. Морждар деп аталған бұл мұздай суда шомылуға құмартушылардың бірі 78 жасқа толғалы отырған Николай Рашников. Ол 36 жылдан бері осы әдіспен өзін өзі жаттықтырып жүргенін айтады. Бізге өте ұнайды моржевать етуге. Бәрімізге де денсаулық тілеймін. Унайт бәрімізге жақсы, бізде дружный коллектив, бәріміз бір-бірімізді селяйміз, уважаем, жақсы көреміз, поддерживаем. Кому трудно, всегда мы первое место занимаем в поддержке. Валентина Турсинова 35 жылдан бері қысты күні ойықтағы суда жүзу арқылы өзінің ұзақ уақыт емделмей келе жатқан дертіне шипа тауыпты. Қазір отыр мына баламда, мен уже 6 жыл болды, бірге түсеміз. Сондықтан болды. Жұмыста болғанда түспейді, а былай уақыттан кейін түседі. Мұз ойықта шомылу денсаулықты шыратып қана қоймай, ағзаның сергектігін арттырады. Қысқы шомылу маусымы көктемге дейін жалғаспақ. Эльмира Рахмешова, Мирболат Жагипаров, Рустам Жумашев, ТДК Қырғайқа, телеарнасы. Өңіріміздің тумасы Абзал Жығалиев қысқы олимпиада ойындарында Қазақстанның көк туын алып шықпақ. Қазақстан құрамасы конькимен қысқа қашықтықта жүгіру спорты бойынша 10 жолдаманы ұтып алған. Оның 2 жолдамасы батыс қазақстандық спортшыларға тиесілі. Өңірімізден бұл спорт түрі 2000-ші жылдардың басында дамый бастаған. Шорт-трек спортына деген өскелең ұрпақтың қызығушылығы туралы толығырақ арна тілшісі сабақтап берсін. Шорт-трек спорты өткен ғасырдың аяғында Солтүстік Америкада дамый бастапты, ал Қазақ жеріне шорт-трек спорты 30 жыл бұрын келген екен. Ал Ақжайық өлкесінде шорт-трек спорты 2002 жылдан бастап дамыды. Бүгінде облыс спортшыларының көрсеткіші республикадағы ең үздік көрсеткіш. Жаттықтырушылар соңғы жылдары шорт-трекке деген қызығушылықтың артып келе жатқандығын тілге тиек етті. Биылғы жылдың өзінде 120-дан астам батыс қазақстандық бүлдіршін конькимен қысқа қашықтықта жүгіру спортын жанына серік қылып жүр. Барлық Қазақстан республикасы чемпионаттарында, барлық кубок чемпионаттарында біздің спортсмендер бірінші, екінші, үшінші орын алып жатады. Және мына 2017 жылы Алматы қаласында 4 жылда бір болатын спартакиадада біздің Батыс Қазақстан облысы бірінші орын алып, алда оңтүстік Кореяда болатын 2018 жылы 9-шы және 25-ші ақпан аралығында өтетін Пхёнчхан Корея қаласында 23-ші қысқа олимпиада болады. Соған шорт-трек спорт түрінен 10 лицензия ұтып алды. Соның екеуін біздің жерлестеріміз Жұмағазиев Нұрберген мен Ажғалиев Абзал. 3 жыл бойы спортпен шұғылданып келе жатқан жас спортшы Алина Ажғалиева шорт-трек пен кәсіби түрде 9 жасынан бастап шұғылданып келеді. Бойжеткен бұл спорт түрімен айналысу үшін үлкен шыдамдылық қажет екенін айтты. Осы шорт-трекке келгенде мен өте көпті үйрендім. Мысалы, көптеген жаттығуларды үйрендім. Тренерлер бізге көптеген жаңа-жаңа жаттығуларды үйретіп, бізді жаттықтырып жүр. Батыс Қазақстан облысында шорт-трек спортының ілгері дамып жатқандығын бүкіл әлем көз тіккен 23-ші қысқы олимпиада ойындарына ұтып алған жолдамадан байқауға болады. Оңтүстік Кореяда ұйымдастырылатын әлемдік додада конькимен қысқа қашықтыққа жүгіру спорты бойынша еліміз 10 лицензия ұтып алды. Соның 2 жолдамасы Ақжайық өлкесінің спортшыларына тиесілі. Пхенчхан қаласында бастауын алатын қысқы олимпиаданың ашылу салтанатында қазақтың көк байрағын Орал өңірінің тумасы танымал спорт 2016 жылы Сочиде өткен қысқы олимпиада ойындарының жеңімпазы Абзал Ажғалиев алып шықпақ. Ажар Хамитова, Айболат Жағыппар, Рустам Джумашев, ТДК Қырғайқа, телеарнасы.
Құрметті көрермендер, күндізгі жаңалықтар легі осындай болды. Алда орыс тіліндегі жаңалықтар топтамасы студияда Сергей Уланов. Спасибо, Жадыра. Уважаемые телезрители, в прямом эфире телеканала ТДК 42 дневной выпуск новостей в студии Сергей Уланов. Здравствуйте. В этом году порядка 96 тысяч западноказахстанцев получат бесплатные лекарства. Об этом сообщили в Управлении здравоохранения. Единым дистрибьютором в этом году является СК «Фармация». Закуп лекарственных средств уже произведен, и в скором времени медикаменты поступят в аптеки АО «Талап». В 2017 году на закуп бесплатных лекарств было потрачено более 4 миллиардов тенге. В области их получили около 96 тысяч человек. В этом году на закуп бесплатных медикаментов планируют потратить еще больше, порядка 5 миллиардов тенге. Лекарства будут отпускаться в аптеках АО «Талап». Сейчас в области их насчитывается 39. Отпускается около 400 наименований препаратов. Добавлено новые заболевания, болезнь Бехтерева, где предусмотрен отпуск дорогостоящих препаратов, новых генно-инженерных препаратов. Также дополнены списки препаратов для онкологических больных, онкогематологических больных, больных с сахарным диабетом. Также пациенты, которые по заболеваниям, которые не входят в перечень, вот, утвержденный приказом 666 приказом, обеспечивающийся за счет местного бюджета. Для получения бесплатных рецептов на амбулаторном уровне пациент должен быть прикреплен к поликлинике, состоять на диспансерном учете, а его данные должны быть внесены в реестр прикрепленного населения, отметили в облздраве. В первой городской поликлинике обслуживаются порядка 70 тысяч человек. 9 тысяч из них смогут получить бесплатные лекарства. Если в 2017 году мои больные получили около 9 тысяч человек, которые стоят на диспансерном учете, они все получили препараты. Это был план 2016 года. Теперь на 2018 год мы уже запланировали в 2017 году эти же диспансерные, плюс вновь взятые диспансеры. В общем, за счет около 9 тысяч населения у меня получилось бесплатные препараты. В поликлиниках отметили, что они предприняли все необходимые меры, чтобы обеспечить пациентов необходимым объемом бесплатных лекарств. Роман Капняев, Мирбулат Джагипаров, Рустам Джумашев, ТДК 42. В Уральске на местных рынках выявлено 10 случаев несоблюдения правил реализации мяса. Об этом стало известно на встрече представителей Палаты предпринимателей, ветеринарной инспекции и директоров рынков. Согласно приказу министра сельского хозяйства, акиматы областей и территориальные подразделения Комитета ветеринарного контроля и надзора до 1 марта текущего года должны проверить все рынки и выяснить, соблюдаются ли правила реализации сельскохозяйственных животных и установленные требования. Причем проверять будут не только качество самого товара, но и места хранения и даже дезинфицирующие средства, которыми обрабатываются помещения. В случае выявления нарушений хозяев торговых точек и директоров рынков будут наказывать штрафами. При выявлении нарушений на территории рынков сотрудники местных органов составляют соответствующие акты и направляют для рассмотрения в адрес городской территориальной инспекции. Соответственно, наши сотрудники, рассматривая данную информацию, если просматриваются факты нарушения действующего законодательства, предусмотренного кодексом о правонарушениях, соответственно, в отношении лица допустившего составляется административный протокол с привлечением к административной ответственности. Уральские моржи открыли купальный сезон. По традиции, клуб любителей закаливания проводит свои занятия в городском парке культуры и отдыха. Самому старшему из участников в этом году исполняется 82 года. Наши корреспонденты узнали секреты здоровья у любителей зимнего плавания. На улице 30 градусов, но моржи даже не считают это за морозную погоду. Вот они-то купаются даже при минус 30, ниже нуля. Клуб уральских моржей в прошлом году отметил свое 45-летие. В течение этого времени в любую погоду десятки горожан спешат в парк культуры и отдыха. После пробежки по аллеям проводится небольшая разминка в маленьком спортивном зале. Это нужно для того, чтобы мышцы разогрелись и организм смог подготовиться к испытаниям ледяной водой. Мы уральские моржи. Здесь мы давно уже закаляемся, занимаемся физкультурой. Вот моржиха, 36 лет занимается. Да. Здесь у нас многие 36. 27 лет, по 5 лет занимаемся. Нам очень нравится. Один из старейшин клуба моржей Николай Рашников. Ему скоро будет 78 лет. 36 из них он занимается моржеванием. Он говорит, что двери клуба всегда открыты для всех желающих. Бодрости, если хотят больше бодрости, пусть приходят. У нас забирают эту бодрость или в проруби. Кому как. Так что. Всего хорошего. Валентина Турсинова моржует уже больше 35 лет. В клуб ее привела сильнейшая простуда, которая не излечивалась при помощи лекарств. Настроение отличное.
Здоровье прекрасное. Весело, хорошо, хором поем. Прорубь не только исцеляет от недугов, но и добавляет бодрости и отличного настроения. Ну, ощущения, конечно, отличные. Коллектив, правда, хороший, отличный. А вообще каждый ли может стать моржом? Или это... Да каждый может, как хочет. Даже у нас и после инфаркта бывает, и после инсульта бывает. Сезон зимнего плавания продлится до самой весны. Роман Копняев, Мирбулат Джигипаров, Рустам Джумашев, ТДК 42. Спортсмен из Западно-Казахстанской области станет знаменосцем сборной страны на Олимпийских играх. Флаг Казахстана доверили нести Абзалу Ашгалиеву, который завоевал золото на Кубке мира по шорт-треку. Этот вид спорта приобрел большую популярность в нашем регионе. Наши корреспонденты продолжат. После того, как западно-казахстанскому спортсмену Абзалу Ашгалиеву удалось завоевать золото на Олимпиаде в США, шорт-трек стал особенно популярным в нашей области. Особенно активно этим видом спорта стали заниматься дети. Сегодня более 100 человек тренируются в здании Ледового дворца спорта. Почему я выбрал этот спорт? Потому что он мне понравился, и я с детства умел кататься на коньках. Шорт-трек перешел в 10 лет. За плечами юных спортсменов призовые места в соревнованиях республиканского и международного уровней. В каждой группе занимается по 10 человек. Тренеры говорят, что конькобежный спорт не только интересный, но и очень полезный вид спорта. Он способствует общему укреплению организма. Все условия есть. Коньки есть, лед есть. Формы, коньки, абсолютно все бесплатно даются. Тем детям, которые они хорошо бегут, которые стараются. Тренеры надеются на дальнейшее развитие шорт-трека в области и готовят учеников к участию в соревнованиях. Ближайшие состоятся уже в январе в Шымкенте. Марина Горбука, Айбулат Джигапар, Рустам Джумашев, ТДК 42. Уральский клуб «Ак-Жайык», выступающий во всероссийских соревнованиях высшей лиги по хоккею с мячом, одержал первую победу в новом году. Встреча прошла на стадионе «Стенавик» в Зачаганске. В последней игре наши хоккеисты со счетом 5-3 обыграли «Локомотив» из Оренбурга. 9 января матч между этими соперниками завершился в ничью 3-3. После победы подопечные главного тренера Владимира Кожевникова занимают 5-е место в турнирной таблице своей группы. После этого у нас еще два домашних тура с командами «Свердловск», «СКА» и с командой «Маяк», город Краснотурецк. Всех желающих, всех болельщиков, просьба прийти поддержать команды 13, 14, 18, 19 января. На этом у нас все. Спасибо за внимание. До встречи.